Құрметті әріптестер, құрметті тыңдармандар, біз бүгін мынау рухани жаңғыру бағдарламасының негізгі бағыттарының бірі прагматизм туралы қысқаша әңгімелесек деп отырмыз. Прагматизмнің өзі 19-шы ғасырда Америка Құрама Штаттарында пайда болған философиялық ағым. Бұл ағымның мәнін қарапайым тілмен былайша түсіндіруге болады. Кез келген идеология, тұжырымдар мен талқылаулар, егер олар қоғамға нақты пайда келсе, қалыпты жұмыс істейтін болса, яғни практикалық тұрғыдан тиімді болса ғана, ол дұрыс әрекет болып саналады. Ал қалған адамның шексіз қиялынан туған абстрактылы, практикалық жағынан тиімсіз идеялар ол жарамайды. Ол прагматикалық шешім көзқарас болып табылмайды. Мінекей осындай бір қарапайым мына адамның ойлау мәдениетін бір ізге түсіруге бағытталған көзқарас осы прагматикалық көзқарас болып саналады. Бір нәрсенің қажет екенін түсіне білу бар да, оны ұғындыра түсіндіре білу бар. Бұл да прагматиктің міндеті. Осындай қажеттілікті батыстың Йохан Драйзен, кейінірек Чарльз Пирс, Вильгельм Дильтей сияқты тарихшылары өмірге әкеліп, үлкен бір қоғамдық ойды жетілдірудегі тәсіл ретінде ұсынды. Прагматизм мәнін түсіндіруде Чарльз Пирстің 1883 жылдары жарияланған категориялардың жаңа тізімдері деген мақаласы ерекше маңызға ие болды. Ол кезде жалпы Европада, әсіресе Америкада 1859 жылы шыққан Чарльз Дарвиннің түрлердің пайда болуы деген кітабы үлкен қызығушылық тудырып тұрған болатын. Міне осы жаңа кітапты, ондағы жаңа идеяларды талқылау барысында прагматистікте көзқарастар қалыптасты. Прагматизм дегеніміз, қысқаша айтқанда, дұрыс ойлаудың, адамның ойлау жүйесін реттеудің принциптерінің бірі және жаңа бір тәсілі болып табылады. Прагматикалық ойлаудың әсіресе көзқарастарды екшей білуде, оларды санада тұрақтандыруда алар орны ерекше. Мінез құлықтың да прагматикалық қыры болады екен. Мысалы, нақты мақсатқа жетуге, білім алуға, саламатты өмір салтын ұстануға, кәсіби тұрғыдан жетіліп отыруға басымдық беріп, және осы жолда әр нәрсені ұтымды пайдалануды мінез құлықтың прагматизмі деп атаймыз. Мысалы, шариатта өздеріңізге белгілі ысырапшылдықты кәміл мұсылманға жат әрекет деп қабылдаса, бабаларымыз көрпеңге қарап көсіл деген өсиет қалдырған. Дұрыс ойлай білу, содан туындайтын адамның нәтижелі іс-әрекеті өркениетке апаратын жаңа жол сияқты көрінді. 2017 жылы «Казахстанская правда» газетінде сол жылдары Қарағанды экономикалық университетінің ректоры қызметін атқарған экономика ғылымдарының докторы Ерғара Айтмағанбетовтің «Прагматизм модернизации сознания» санадағы сананы жаңғыртудағы прагматизм деген мақаласы жарық көрді. Мақала авторы былай дейді: нақты қол жеткізуге мүмкін болатын мақсаттарға басымдық бере отыра рационалды өмір сүре білуді бұл қазіргі әлемдегі жалғыз жемісті модель деп бағалаған. Расында қазір осылай дегенмен бұл жерде ойланатында тұстар бар. Соны қысқаша таратсақ, алдымен рационализмге көңіл бөлуге тура келеді. Рационализм дегеніміз қарапайым тілмен айтқанда ақылмен есеппен ойлау дегенге саяды. Осыдан барып батыс қоғамында адамға зат деп қарайтын редукционистік көзқарас пайда болды. Ал неміс ойшылдарының бірі философ Артур Шопенгауэр осы рационализмге қарама-қарсы иррационалистік көзқарасты қолдануды ұсынды. Оның пікірінше, европалықтар рационалды ойлауға көшкен кезде олардың бойларынан
рыцарлардык урук жойулуп кетти деп сынга алды. Иррационализм тереңинде сезиммен ойлоо, сезимге эрик берүү, өзүмчүлдүк эмес, коомчулдук көз караш атты. Казыр биз батыстыктар сыяктуу рационалды, ягъни маган тиймсиз, пайдасыз немесе кандай пайдасы бар дегендей ойлоо формасына көбүрөөк жүгүнөбүз. Ал эми Хакым Абай атамыздын булай жазбаларына карасак, кара сөздөрүн биринде де айтады, өлөңдөрүндө өзүңө сен, өзүңдү алып чыгар, акылың мен кайратың эки жактап дейт. Акылды рационалдык ойлоодун бир формасы деп түшүнсөк, ал кайрат, намыс, жигер дегендер бул сезимдин формасы. Ягъни Абай атамыз осы эки көз карасында мынау атты дұрыс жүргізу үшін эки тізгінді тең ұстап отыру керек сияқты бір бірегей пайдалана білген. Бұл сірә Абайдың философиялық ерекшелігі немесе оның толық адам идеясының бір универсалдығы да шығар. Қазіргі дүниедегі түрлі саяси және діни сонымен қатар ақпараттық әсерлер біздің әрқайсымыздың бойымызда өзімізге деген сенімді жоюға бағытталып отыр. Бұл жасырын емес. Өз бетімізше ой түйіп, шешім қабылдай алмайтын адам кімге, не нәрсеге болашақта еге бола алады деген үлкен қоғамда сұрақтар туындап отыр. Бұған да прагматикалық тұрғыдан келіп, біршама сараптап алу қажет. Сананың жаңғыруы, өзгеруі прагматизмге тікелей байланысты. Мәселен, прагматизм құндылықтары жоғары, құндылықтары жоғары қоғамда жаңғыру идеясы нәтижелі іске асқан. Бұл тарихтан белгілі. Бұлай болмаса, оның орын радикалистік идеялар басып отырған. Рухани жаңғыру бағдарламасының авторы саналатын елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстан 21-ші ғасыр табалдырығында деген еңбегінде кітабында өкінішке орай іске асуы мүмкін емес идеологияларды мұрат тұтқан бүтін ұлттардың жеңіс табатын тарихтан жақсы білеміз деп қорытындайды. Осы ретте қоғам прагматикалық ойлауға ойысқанда қандай қасиеттер немесе қажеттіліктер алға шығады деген заң сұрақ туады. Олардың қатарында парасаттылық, ұқыптылық, ұстамшылдық, үнемшілдік, сабырлылық, талғамбаздық сияқты адамға тән қасиеттерді атауға болады. Ал енді Сингапурдың бірнеше жыл басшысы болған Сингапурдағы экономикалық кереметтің авторы Ли Куан Ю болатын болса, ол бұл қасиеттерге адалдық, әділеттілік, көп ұлттылық және азаматтарға берілетін мүмкіндіктердің, олардың еңбектерін бағалаудың теңдігі сияқты бірнеше қажеттіліктерді қосты. Ол айтады екен, біз прагматиктеріміз, бір идеяны қолданып көреміз, қажетімізге жарамаса келесісін қолданамыз, біз бір идеологияға ешқашан байланып қалмаймыз деп. Қандай да бір мәселені шешуде прагматиктер салауатты ойлауды, нақты және ғылыми негізделген тарихи тәжірибеден өткен көзқарастарды басшылыққа алады. Олардың ойлау жүйесінде абстрактылы концепцияларға орын болмайды. Прагматикалық ойсана жетістікке жеткізген елдер қатарында Сингапур, Тайвань, Қытай, Жапония сияқты Азия елдерін, сондай-ақ Ұлыбритания, Дания, Голландия сияқты солтүстік батыс Европа елдерін атауға болады. Прагматизм идеясы, яғни прагматикалық ойлау мәдениеті 1970-ші жылдардан бастап Қытай қоғамында үстемдік әдіске айнала бастады. Аспанасты елінде ондаған жылдар бойы қалыптасқан қоғамдық догматизмнің қыспағынан елді арылтуға Ден Сяопиннің бір қарапайым формуласы қолданды. Ол айтады, бізге мысықтың түсінің қандай болғаны маңызды емес, ол тек тышқан олай алса болды деп. Яғни бұл жерде белгілі бір қоғамдағы ең жетекші көзқарасты талқылағанда оның формасы маңызды емес,
onun mene koğumga tigizetin əsiri yildi, memlekette adamlar arasındakı koğamdık əlumetlik katınası jahındastıra alatın timdi jahı mağızda ol sanaldı. Osunday tarihi təcrübelerde otumda sarapta bilgene elbasımız radikalistik ideyalardın qasırı ötüp kettü dey otura Orhani Jangru bağdarlamasına pragmatizm men qatar revolüciyalık emes evolüciyalık damu siyaqtı basın bağıtlardı ısınğan bolatın. Nursultan Әбішұлы Назарбаев 1990-шы жылдардың ортасында Қазақстанды технологиялық жаңару мен социомәдени трансформация жасау жолында жаңғыртудың қажет екеніне көз жеткізді. Нәтижесінде өздеріңізге белгілі 1997-ші жылы Қазақстанның 2030-шы жылдарға дейін стратегиялық даму бағдарламасы өмірге енді. Қазір дәстүрлер мен инновацияларды бір-біріне кедергі келтірмейтіндей етіп кіріктіру қолға алынуда. Bu bastı pragmatikalık maksat bolıp sanalıp otur. Aldağı vaqtta jañğıru ideyasın jemisti iske asırudın kilti Qazaqstanlıktardın aşıqtığı men zamanawi kundılıklarga ürke qaramawına innovasiyalardı dästürmen ıştastıra aluında jatır dep sanaymız. Bu sintez jastarımızdın sanasında ağartuşuluk pragmatizm ideyası men kundılıkları basım orniqqandagına мүмкін болатындай. Қорыта айтқанда, тарихшы мен меніңше психологтың жұмысы бір-біріне ұқсайды. Тарихшы айтады, осыдан бәлен жылдар бойын түген деген оқиға болған, оның мыңшы мыңдай салдары болды деп. Психолог айтады, сіздің жас кезіңізде санаңызға ауыр жүк түскен, үлкен қысымға ұшырағансыз. Сол дертті уақытында емдемегендіктен бүгін дертіңіз қайта бой көтеріп, жүйкеңіз жоғартып тұр деген сияқты диагноз қояды. Мүмкін солай да болу, бірақ тарихты әркімнің қалғадырынша білгені дұрыс, алайда онымен кез келген адамның шұғылдануы тиімсіз деп ойлаймын. Тарих арбасының доңғалағы салған жолдарға көп жалтақтамай, алдағы уақытта жан ауруының емін өткеннен көп іздемей, өткен іске өкінбе деп, бүгінгіні жақсартуға, сол арқылы болашақты дұрыстауға көбірек көңіл бөлген дұрыс сияқты. Ол үшін ой-санамыз бен ниет пиғылымызды логотерапия деген ілімге арқа сүйеп отыра, қаптаған қияли дүниелерден, діни фанатизмнің ықпалдарынан былайша айтқанда керексіз әлеуметтік қоқыстардан тазартып алуымыз өте қажет. Бұл біз әңгімелеп отырған прагматикалық сана осындай жолмен сәтті қадамдар жасауымыз үшін әрқайсымызға бүгінде мейлінше қажет бағыт болып отыр деп санаймыз. Назарларыңызға рахмет.